Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Видеоны көрместен бұрын каналыма тіркеліп, қоңыраушаны суретін баса кетуді ұмытпаңыздар. Каналымның дамуына өз үлестеріңізді қоса кетулеріңізді сұраймын. Бұл видеода біз бүйрекке пайдалы және зиян тағамдар туралы айтатын боламыз. Қызықты ақпараттарды жіберіп алмас үшін видеоны соңына дейін көреміз. Бүйрек денені ұстау үшін негізгі орган. Оның негізгі қызметі зәр арқылы шығатын қалдықтарды жою арқылы аурулардың алдын алу. Бұл заттар негізінен тамақ пен сусындарды қабылдау арқылы түзіледі. Сондықтан тағам біздің бүйректеріміздің денсаулығындағы негізгі рөл атқарады. Қан қысымы мен қандағы қант бүйрек ауруымен байланысты екі фактор. Сондықтан біздің сізге беретін кеңестерге және бүйректеріңіздің денсаулығын жақсарту үшін қабылдауға тиісті тағамдарға ерекше назар аударуыңыз керек. Бүйректеріңізді күтуге арналған негізгі кеңестерді сіздерге ұсынамын. Протеинді тұтынуды теріс пайдаланбаңыз. Ақуыздың ыдырауы қандағы токсиндер мен қалдықтарды тудырады. Оларды бүйрек тазалауы керек. Олардың бірі мочевина. Оны жою үшін ұзағырақ уақыт қажет және өнімділікке теріс әсер етуі мүмкін. Ақуыздар күнделікті жеуге болатын негізгі қоректік зат болып табылады, бірақ егер сіз қоспаларды қабылдасаңыз және ақуызға бай диетаны қолдансаңыз, әсіресе сақ болыңыз. Тұзды тұтынуды шектеңіз. Тым көп тұз бүйректің артық натрийді жоюын қиындатады. Бұл шөлдеу, сұйықтықтың сақталуы және қан қысымының жоғарылауын тудырады. Тағамдарды дәмдеуіштермен дәмдеткеніңіз жақсы. Холестерин деңгейін сақтаңыз. Бүйректің жақсы жұмыс істеуі үшін холестерин деңгейін ұстап тұру керек. Диетаны бақылаңыз. Ультра өңделген өнімдерден бас тартыңыз және пайдалы майларға ставка жасаңыз. Дұрыс ылғалдандырыңыз. Су тек шөлдеген кезде ғана емес, мәңгілік таңдау сусыны болуы керек. Шырындарды қабылдауды азайтудан басқа алкогольсіз сусындар мен алкогольдік сусындарды тұтынудан аулақ болыңыз. Келесі минуттарда бүйрекке пайдалы тағамдардың тізімін көретін боласыздар. Гүлді қырыққабат. Гүлді қырыққабат А, К, Б және С дәрумендерінің қайнар көзі. Дәл осы көкөністің бойындағы антиоксиданттар бүйрек жолдарында пайда болатын аурулардың алдын алып, қатерлі ісікті болдырмайды. Себебі гүлді қырыққабат бүйрек тінінің қабынуына қарсы тұра алатын бірден-бір көкөніс. Сонымен қатар гүлді қырыққабаттың құрамындағы жасұнық зат алмасу процесін қалыпқа келтіретіні де айта кетейік. Бұл көкөністі шикілей де қайнатып та бұқтырып та жеуге болады. Гүлді қырыққабатты тамақтану рационыңызға үнемі қосатын болсаңыз, бүйрек жұмысы жақсарып, онкологиялық аурулардың алдын алуға болады. Қара жидек. Қара жидек көздің көргіштігін жақсартып қана қоймайды. Бүйректен құм мен майда тастарды айдайтын қасиетке ие. Қант диабетімен ауыратын жандардың бүйрек жұмысында нашарлайды екен. Міне осындайда ғалымдардың айтуынша қара жидек құрамындағы антиоксиданттар мұндай әсерді болдырмауға атсалысады. Қара жидекті үнемі жейтін жандарға бүйрегінде тас байланбайтын көрінеді. Қызыл жүзім. Жүзімнің бойындағы С дәрумені мен көп мөлшердегі флавоноидтар қабыну процесін төмендетеді. Жүзімнің бұл қасиетін созылмалы пиелонефритпен ауыратындар жоғары бағалайды. Өйткені қызыл жүзім бүйрек жұмысына жағымды әсер етеді. Қызыл жүзім бүйрек тіндеріндегі зат алмасу жүйесін жақсартып қана қоймай, гипертоникалық аурулар мен қант диабетіне шағылдығудың алдын алады. Аталмыш жемісті балғындай жеген пайдалы. Зәйтүн майы. Басқа майларға қарағанда зәйтүн майы бағалы әрі пайдалы заттарға бай. Оның құрамында пайдалы май қышқылдары көп болса, фосфор жоқ деп айтуға болады. Зәйтүн майын бүйрек ауруына шалдыққандарға және семіздікпен ауыратындарға қолдану ұсынылады. Әсіресе иммундық жүйе жұмысы бұзылғандарға зәйтүн майын қолдану керек дейді мамандар. Тәтті бұрыш. Басқа көкөністер мен жемістер секілді тәтті болгар бұрышы да пайдалы дәрумендер мен калий элементіне бай. Көкөністе С дәрумені өте көп. Ғалымдар зерттеуіне сүйенер болсақ, тәтті болгар бұрышының пайдасы әлде қашан дәлелденіп қойған. Бүйрек жолындағы қабынбалы аурулардың туындамауына болгар бұрышының бойындағы осы заттар көмектеседі. Иммунитетті көтеріп, қант диабетінің алдын алады. Бүйрек жұмысына қандай көкөністердің пайдалы екенін білетіндер болгар бұрышын өз тамақтану рационына қосатыны белгілі. Себебі бұл көкөніс бүйректі түрлі патологиялық аурулардан қорғайды. Ананас. Бүйрек жұмысы бұзылғанда тропикалық жемістер мен цитрусты жемістерді, әсіресе банан, киви сияқты жемістердің кері әсер етуі мүмкін. Сол себепті де бұл жемістерді жемеген абзал. Ал ананасты инфекциялық қабынбалы ауруы бары анықталған жағдайда ғана рационға қосқан дұрыс.
мүкжидектің антисептикалық қасиеті бұрыннан белгілі. Оның құрамындағы пайдалы заттар несеп айдайтын жолдардағы шырышты қабықшаларға бактериялардың жабысуына, орналасуына жол бермейді. Инфекцияға қарсы тұрып, түрлі аурулардың алдын алуға септігін тигізеді. Сол себепті де бұлар мүкжидек шырынын нефрологиялық аурулармен ауыратын науқастарға ішу ұсынылады екен.